Бай қуатты болайық. Талдықорғандағы тарихи өлкетану музейінде осындай атаумен көрме өтіп жатыр. Аталған шара белгілі журналист, танымал тележүргізуші Нұртілеу Иманғалиұлының 70 жылдығына орай ұйымдастырылды. Көрмеге көз тірсінде ақиқаттың алдаспандай жарқылдап, қоғамдағы күрделенген мәселелерді өткір сынымен шешуге жанын салған әріптес ағамызға қатысты түрлі экспонаттар қойылды. Нұртілеу Иманғалиұлы әділетсіздікке төзбейтін, өз ойын ашық әрі батыл айтатын жан болған. Ол осында ерекше болмыс бітімімен, қайсар мінезімен көрермен есінде қалды. Бүкіл творчествосының ғұмырын, өмірбаянын бейнелейтін арнайы жинақ кітапты шығару жөнінде мақсат қойып отырмыз. Енді алдағы жылдары Нұрекенің атындағы арнайы, ол кісі білесіздер, 8 қырлы бір сырлы жігіт болған, бильярд турнирі бола ма, футбол турнирі бола ма, оны да Бейсен Құранбектік сияқты оны да өткізу ойымызда бар.